Семейде жаңа туған шақалағын қоқыс жәшігіне тастап, өртеп жіберген бес бүйрек ана іздестіріліп жатыр. Бейгүнә баланы куәгерлер тауып алып, ауруханаға жеткізген, бірақ ғұмыры ұзақ болмады. Бұл қылмыс өткен тәулікте болды. Белгісіз әйел көпқабатты үйлердің ауласында тұрған қоқыс жәшігіне нәрестесін тастап, артынша от қояды. Мұны көрген тұрғындар әбден абдырап қалған екен. Денесінің 80% күйік шалған шақалақ шетінеп кетті. Дәрігерлер қыз баланың шамамен 2-3 күн бұрын ғана жарық дүние есігін ашқанын айтады. Сондықтан полиция жүктілігі бойынша тіркеуде тұрғандар мен жаңа босанған аналарды жаппай тексеріп жатыр. Алайда өз баласынан жерінген күдікті табылар емес. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. На месте мне мужчина. Әйелдің қоқыс жәшігіне бір нәрсе салып, от жаққанын бір ер адам айтты. Артынша олар жүгіріп барған, оның ішінде бала болғанын ешкім білмеді. Өртті сөндіріп, жәшікті төңкергенде бала шықты ішінен. Жедел жәрдем бәрі келді. Өкінішті баланың шетінеп кеткені.